Excel Grade 5, page 14. 5-ші сыныпқа арналған Excel кітабының 14-ші бетін өтетін боламыз. Look at the pictures. Listen and repeat. What are these words in your language? Бірінші жаттығу. 1 мен 10 аралығындағы суреттерге қара. Мына сөздер қазақша қалай айтылады? 1. Бірінші суретте бізде ant, құмырсқа. 2. Flee, бұл бізде бүрге. 3. Beetle, қоңыз. 4. Fly, шыбын, fly. 5. Scorpion, шаян. 6. Spider, өрмекші, spider. 7. Moth, бұл түнгі көбелек, moth. 8. Cockroach, таракан, cockroach. 9. Bedbugs, қандала, bedbugs. 10. Woodworm beetle, ағаш құрт қоңызы деп аударылады. Woodworm beetle. Exercise 2. Read the title and the introduction. What is the text about? Тақырыпты және кіріспені оқы. Мәтін не туралы? Listen, read and check. Тыңда, оқы және тексер деді. Are you home alone деген мәтін берілген істерде. Үйде жалғызсыз ба? Every house is a home to people and insects. Әрбір үй адамдардың ғана емес, жәндіктердің де мекені. Here are some of the creepy crawlies in the rooms with you. Міне, бөлмелерде сізбен бірге жүретін жорғалаушылар. There is a nice smell coming from your kitchen. Ас үйіңізден жағымды иіс шығып тұр. Dinner is ready. Кешкі ас дайын. Take a look at the kitchen floor. Ас үйдің еденіне қараңызшы. Are there small pieces of food on it? Оның үстінде кішкентай тамақ қалдықтары бар ма? These are great meals for ants. Бұл құмырсқалар үшін тамаша ас. What's behind the fridge and the cooker? Тоңазытқыш пен плитаның артында не бар? Small cockroaches in their hiding place. Өздерінің жасырынған жерінде ұсақ тарақандар отыр. Are you tired? Шаршадыңыз ба? Your bed is the best place to relax together with those small black bedbugs. Сіздің төсек демалуға ең жақсы орын, бірақ ол жерде кішкентай қара қандалалар да бар. They are tired too. Олар да шаршаған. These aren't the only bugs in your bedroom. Бұлар жатын бөлмеңіздегі жалғыз жәндіктер емес. There are moths in the wardrobe between your new t-shirt and your favorite jeans. Киім шкафында сіздің жаңа футболкаңыз бен сүйікті джинсыңыздың арасында түнгі көбелек бар. Time for a bath. Жуынатын уақыт па? The bathroom is empty, isn't it? No, it isn't. Ваннаның бөлмесі бос қой, е? Жоқ, олай емес. Above the bath is a spider on its web. Ваннаның үстінде өрмегінде отырған өрмекші бар. It has a great view of everything from that corner of the room. Ол бөлменің бұрышынан бәрін тамаша көріп отыр. That smell of wood in the living room is great. Қонақ бөлмесіндегі ағаш иісі әдемі. There are tables, chairs and a bookcase. Онда үстелдер, орындықтар және кітап сөресі бар. There are also woodworms, and that's not good. Сондай-ақ, онда ағаш құрттар да бар, ал бұл жақсы емес. Your home is your castle. Сенің үйің бұл сенің қамалың. Keep it clean and tidy. Оны таза әрі ұқыпты ұста. Bugs don't live in clean places. Жәндіктер таза жерде өмір сүрмейді. Next page, page 15. Келесі бетке өтеміз. Exercise 3. Read the text and mark the sentences true or false. Үшінші жаттығу. Мәтінді оқы және сөйлемдерді шындық немесе жалған деп бөлуіміз қажет. 1. There are bugs in all houses. That's false. 2. You can find cockroaches in the cooker. That's true. 3. You can find moth in your bedroom. That's true. 4. You can find spiders in the bath. That's true. 5. You can find woodworm beetles in the bathroom.
That's false. 6. Bugs live in dirty places. That's true. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Tell your partner 5 new things you learned from the text. Мәтіннен үйренген 5 жаңа нәрсеңді досыңа айтып бер. Мына нәрселерді айтсаңыздар болады. Small cockroaches hide behind the fridge and the cooker. There are moths in the wardrobe. Bugs don't live in clean places. Above the bed is a spider on its web. Small pieces of food are great meals for ants. Exercise 5. 5-ші жаттығу. Бұл жерде сіздерге тыңдалымды мектепте мұғалімдеріңіз тыңдатады аудионы. Сондықтан қазір 6-ші жаттығуды орындайтын боламыз. The imperative тақырыбы берілген, бұл бұйрық рай. Affirmative. Болымды түрінде етістік сол күйінде қолданылады. Close the window. Терезені жап. Let's go out. Let's деген сөз болса, давайте деп аударамыз. Давайте шығайық дейді. Negative. Енді болымсыз түрінде. Мысалы, болымсыз түрі деген қалай ол? Барма, келме, айтпа, көрме деген сияқты нәрселер ғой. Бұйрық райдың болымсыз түрі don't деген сөз алдына қойылу арқылы жасалады. Don't open the door. Есікті ашпа. B. Use the verbs in the list in the affirmative or negative imperative to complete the sentences. Мына тізімдегі етістіктерді болымды немесе болымсыз түрде бұйрық райда қой дейді. Don't touch the exhibits. Экспонатты ұстама дейді. 2. Plan your visit ahead of time and avoid queues. Сапарыңды алдын ала жоспарлада, кезектен аулақ бол. 3. Take photographs. Суретке түсір. 4. Don't eat inside the museum. You can go to the cafe. Музейдің ішінде тамақ ішпеңіз. Кафеге барсаңыз болады. 5. Visit the museum shop and see a big selection of souvenirs. Музей дүкенін аралап, үлкен сувенирлердің бөлімін қарасаңыз болады. Exercise 7. 7-ші жаттығу. Writing берілген екен. Collect facts about insects. Write 5 facts. Present your project to the class. Жәндіктер туралы 5 факты жазуларыңыз керек. Қазір енді жәндіктерге байланысты 5 фактыны жазайық. 1. Most numerous on earth. Жер бетінде ең көп таралған дейді жәндіктер. Scientists believe there are over 10 quintillion insects alive at any given time. Ғалымдардың айтуынша кез келген сәтте жерде 10 квинтиллионнан астам жәндік өмір сүреді. Бұл дегеніміз яғни өте көп мөлшерде, барлығынан да, тіршілік атауының ішінде барлығынан да көп деген сөз. 2. Insects can walk on water. Жәндіктер суда жүре алады. 3. Butterflies taste with their feet. Көбелектер аяқтарымен дәм тата алады. 4. Ants never sleep. Instead of deep sleep, ants take very short rests throughout the day and night, always staying active. Құмырсқалар ешқашан ұйықтамайды. Олар терең ұйқыға кетпейді, тек тәулік бойы қысқа демалып, әрқашан белсенді болады. 5. Bees can recognize human faces. Аралар адамның жүзін тани алады дейді. Өте қызықты ақпараттар. B. In groups create a quiz about insects, share it with another group. Бұл жерде сіздер топпен бірге квиз жасауларыңыз керек. Жәндіктер туралы. Және оны басқа топқа айтып берулеріңіз қажет. 7-ші жаттығудың B тапсырмасын сіздерге описание бөлімінде қалдырамын. Онда тест түрінде берілген. Және астыңғы жағында сол тесттің жауаптары да болады. Сол жақтан жазбасаңыздар болады. Бүгін сіздермен 14-ші 15-ші бетті аяқтадық. Назарларыңызға көп рахмет. Видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар. Және комментарий қалдырыңыздар. Goodbye.